армысыздар қадірлі көрермендер сіздермен хет тв телеарнасы отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі журналист меруерт әйтенова біз бүгін әрбір отбасына ой салатын және толғандыратын ер адамды да әйел адамды да бір кездері қынжылтып бір кездерде қуантатын отбасылық кіріс мәселесі бойынша тақырыпты талқылайтын боламыз және бұл тақыр, тақырыпты кімдермен талқылаймыз өздеріңізге белгілі әсіресе қыздар мен келіншектерге сүйкімді заңгерге айналған халық сенетін біздің заңгер жігітіміз бағдат амандосұлы рахмет және мәдениет қайраткері белгілі өнер тарланы гүлзира рахымжанқызы соныменен қайсысыңыздан бастасам екен деп отырмын дәл қазіргі уақытта ақшаны сытырлатып санап көп табатын және көп адамдардың ыы ә, мүддесіне жұмыс жасайтын заңгерден бе жоқ әлде сізден де қалыспайтын мәдениет қайраткерінен бе қыздың жолы жіңішке сол үшін мәдениет қайраткерінен бастайық. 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 соныменен сіздің отбасы кірісіңіз бір айда және бір жылда қанша бізге өте қызықты отбасы кірісі енді ә, қазіргі таңда бұрында есептейтінбіз енді қазір көп есептемейміз өйткені есептен жаңылып қалдыңыз ба жоқ енді есеп кейде есептеп өз есебімізден өзіміз шошып жатамыз өйткені артық шығындар өте көп қаржы сауаттылығына байланысты қазір сабақтарға қатысып ә, арнайы ыыы ә, жаңағы курстарға қатысып ә, басынан қайтадан басынан қарау керек екен ә, жаңағы ойластырып қайтадан қарап жатырмыз сол себептен қазір кіріс шығысты дәл қазір айтпай ақ қояйын болашақта айта жатармын жалпы өнер адамдарының кірісі ыыы ә, кейбіреуінікі аз болады бірақ шығыны көп болады дейді ал кейбіреулернікі керісінше кірісі көп болады да шығынды өте үнемді ыыы ә, үйлестіріп ұстайды дейді енді басында өнер адамдарын міндетті түрде шығын көп ыы ә, кейін келе кіріс болады ә, өйткені бірінші салу керек костюмге не болмаса қандай да бір ән болса әнге би бей болса биге міндетті түрде шығармашылыққа көбірек салу керек ақшаны шығармашылық көбірек салынған кезде отбасындағы жылы жұмсаққа <coughs> баланың иә жақсы білім алуына спорт болсын өнер болсын басқа бір жағынан өзін қарынан танытатын салаларға салатын бюджет кесіліп қалмай ма кесіліп қалмайды өйткені бәрін ойланып ә, бөліп жігіне жіктеп салу керек деп ойлаймын енді бірден шығармашылыққа салып жіберсе онда отбасы қалып қояды отбасыға салып жіберсе қалып қояды енді бізде қазақтарда той көп баратын жер көп сондықтан бәріне бөлу керек деп ойлаймын сол үшін ыыы жаңа есіктен жаңылдың деп отырсыз ғой ыыы гүлзира ханым енді айтыңызшы қазіргі сіздің деңгейіңізде иә yeah, mm -hmm. сіздің деңгейіңіздегі орта жасқа әлі келген жоқсыздар жассыздар балаңыз да жас болуы керек сіздің жас шамаңызға осы үлпілдеп тұрған ыыы ә, деңгейіне қарап ә, бір айда мысалы ә, плюс минусқа шаққанда қанша сізге кіріс кіру керек сіздің бүкіл қам қарекетіңізді толықтырып тұру үшін бір айда got... ешкімнен қарыз сұрамай ешкімге жалынышты болмай ыыы ә, ә, әдемі болып бүйтіп шығу үшін енді әдемі болып шығу үшін әрине көп ақша керек емес негізі? Енді сіздің керек емес өйткені мысалы көп ақша қандай кезде керек көп ақша қандай да бір табыстан кейін келеді ғой табыс алдымен табыс тауып содан кейін ы көп ақша сосын менің ойымша жұмсау керек деп ойлаймын бірден бас салып көп ақшаны енді жұмсап жіберу содан сондан ә, біз көп ә, ақша келген қарайды. кезде тез тез жұмсап жібереміз шыдамаймыз біз жинап қоятынымыз бар енді апаларымыз айтып кетті ғой жанғалтаң болсын жаңл соны қазір мен сол философияға ойланып қараймын да жанғалта жанқалта деп сонда қойнымызда жатқан күйеуімізден тығып жиырма мыңды бір екі жүз мыңды қайдағы жанғалтаны тығып жүреміз деп ойлап қоямын енді қараңызшы көп керек емес дейді мен бақытты болу үшін дейді міне қараңызшы енді костюмі түрі мына боянғаны бәрі екі жүз мыңнан көп қой енді мына бір бір қарағанда айтайын мен әйел ретінде бірақ мен қанағат дейді бақыттымын ақша аз болса да дейді ияланасыз ба сөзіне түріне қарап ияланасыз ба айтыңызшы егер әйел адам айтып отырса маған қанағат дейтін болса оған қарсы шыға алмаймын мен ә, мен жалпы ойым ақша көп аз ол шегі жоқ өйткені санның да шегі жоқ қой ә, жалпы ойым әйел адам өзінің табысын өзіне жұмсау керек еркек адам дұрыс ә, тауып аманатыңды артындағы балаларыңды асырап ешқандай қажеттіліктер проблемалар болса да бәрін ер, ер адам жауып жүрсе ол өзінің үм, міндетін орындап жүр деген сіздің үйде қанысқандай жұмыс жасайды Ә, менің әйелім ә, швейцариялық компания бар қазақстанда сонда ә, ыыы жаңағы директордың орынбасары болып мм ә, жұмыс жасайды ыыы ә, алатын еңбекақысы да аз емес бір миллион таба ма ай сайын бір миллион деп айта алмаймын бір бес жүз мыңның ар жақ бер жағы болады сол бес жүз мың теңгеден бес тиын да үйге кіріс кіргізбейді ол ер азаматымның міндеті дейді де өзіне жұмсайды ма ол бізде қалай айтсам болады ә, азық түлікке ол өзі жұмсап жаңағы ала береді бірақ иә менің мойнымда қосымша шығындар мысалға ипотека болсын тағы дамына, балалардың шығындары болсын басқа да шығындар ол бәрі менің мойнымда яғни мен әйелім продукт алады одан кейін өзіне жұмсайды қалған ақшаларын сөйтіп жүреді мен ыыы өзі, өзін өзіне жұмсаса ол жаман болмайды миым тыныш дейсіз ба ол ыыы болады өзіне қарайды өзіне керек заттарды алады ыыы сенің көңіліңнен шығады алған заттарыңд киіп саған көрсетеді мен мынандай мынандай алдым деп соған қарап сен кәдімгі рахаттанасыз рахаттанасың жаны тыныш та ыыы бірақ қазақстандағы бүкіл жігіт сіз секілді бес жүз мың теңге табыс алып өзіне ғана жұмсайтын әйелдің бетіне қарап жаным жоқ сені көріп бақытты боламын деген еркектер емес қой жоқ мен мен одан да көп табамын ғой сол үшін ыыы ө... сіз қанша табасыз енді құпия болмаса плюс минус мен, мен айына ә, жоқ дегенде 500 жүз мың табамын жоқ сонда бір миллион кірсе екен белгілі заңгердің отбасында әйел екеуі жабылып бір миллион табады екен сізде қандай ә, менде енді сол жігітіңіз бәріңіз жабылып қанша табасыз біз енді бәріміз жабылып енді асып кетсе бір жарым миллион шығар бір жарым миллион сонда орташа есеппен орташа деңгейдегі біздегі қазақстандықтардың ә, табысы шығыны бір миллион бір жарым миллион теңге екен енді осы бір миллион бір жарым миллион түсіне де кірмейтін отбасылар бар осындай ха, жаңағы ер азаматына тірек болатын бір жағына шығысатын осындай ханымы жоқ еркектер бар және тапқанын өзіне үйлестірсінші әйелім бақытты болсыншы дейтін бағдат секілді еркегі жоқ әйелдер де көп мен ойлаймын да еркек адамда еркек адам істей алады біздің миссиямыз асырау ғой иә yeah. а бірақ неге істемейді бала шағаны асырап біз бала шағаны енді асырау өзіңнің міндетің болғаннан соң м қандай да тірлік істемесең де құлап жатсаң да көтеріліп жатсаң да қасыңдағы әйелің сен мықтысың сенің қолыңнан келет деп қолдаудың өзі сөздің өзі бір үлкен күш береді еркекке ше сен мысалы әдемі сөзден ақыл кіріп жоқ жақсы болып кететін сіз... еркектер болса құдай ау айды. салмаған әйелім айтады мен саған сенемін сенің қолыңнан келеді бағдар сен секілді еркекке бәріміз де айтамыз мен де сенің әйелің болсам қатырып айтар едім ол маған мнол сен басқа еркектермен салыстырмашы деп салыстырмалы түрде сұрап отырмын да басқа өзің секілді бауырларыңды айтамын бұқа секілді диванның үстінде шартып алып түспейтін мен ондайларды түсінбеймін мен не істейміз олардың бәрін бір қораға кіргізіп алып сабаймыз ба не істейік енді олар менің ойымша отбасы кішкентайынан yeah. сөйтіп диванда жатып алатын жігіттерді айтамын да кішкентайынан тайынан ә, бір қандай да бір травма алды ма деп ойлаймын өйткені құрдан босқа диванға оматылып жата бермейді ғой еркек адам өзін егерде еркекпін деп санаса Олардың әкесін кезінде идеология қуған диванда жатқызған жоқ мүмкін мамасы тая қуып тұрып қоғамның өзі жұмыс жасатты кім жұмыс жасап жатыр мына үйде қандай еркек жұмыссыз жатыр деп біздің әкелеріміздің уақытында заманда сондай идеология болды жоқ енді сіздің әкеңізбен басқалар ұқсамайды жоқ солардың балаларымыз ғой біздің біздің қазіргі дәуренімізде біздің заманымыздағы адамдар ғой жоқ й мен жауап берейін иә рұқсат болса мен сізге былай айтайын тәрбие отбасынан иә әр ер бала өзінің әкесіне қарап өседі әкесін тыңдап әке жаман сөз айтпайды дұрыс өссін дейді егер сен мектепте мектептен өсесің ғой мектеп сені тәрбиелейді иә yeah. мектепте сабағыңды дұрыс оқымай ыыы ә, жаңағы жүретін болсаң босқа уақытыңды да өткізетін болсаң нәтижесі осы неге ол бол, неге ол диванда отырады өйткені ол жаза алмайды ол өзінің ойын қағазын бетіне түсіре Жеткіз алмайды жеткізе алмайды әңгімені айтқандаан байқұ әкім болмай қалған неге завод фабрика ашып кетпеген деп ойланып қаласың ғой әңгімені айтқанда сосын сенің өмір тарихыңды білмейді сен туралы комментарий жазғанда ойбай не деген философтар қайда жүр мыналардың бәрі шықпай ма жердің бетіне деп ойланып қаласың жоқ меруерт ханым қараңыз мектепті жақсы оқысаң yeah. иә университетке түссең университетте өзіңнің мамандығыңды майын ағызатындай шебер болатын болсаң сіз не жұмыс таба алмайсыз ба не мына бізде айтып жатыр ой не көп заңгерлер көп дейді мен сізге айтайын егер нағыз сол заңгердің майталманы болсаңыз yeah. жұмыс табасыз, Tabasd. сізді халық тауып алады дұрыс айтасыз оқымағандардың жаңағы ғадеті солардың қасіреті деп отырсыз ба диванда жатқн әрине білім білмейсің ба бі? отыр білесің ба бі? жұмыс істе білім көрдіңіз бе бі? иә yeah, иә yeah. әне кейбіреулерде жоғарғы білім жоқ қарасаң завод фабрика ашып тастаған кәсіпкер кезінде мектепте оны мұғалімдер таяқпен қуып жүретін оңбаған деп училищеге сен деген оңбағанбоың сосын қыздарды біздің кезіміз қазақ ауылда өстік қой атжалман қыздар болатын пысық қыздар болатын соларға мұғалімдер айтатын мынау бар ғой мектепті бітіре салып күйеуге шығады мынау кейеуден күйеуге шығады мынау оңбаған мынау оңбаған деп сол қыздың жігерін басып ана ұлдың да жігерін басып сол жігер басылған қыздарды қарасаң бар ғой бәрі қарасаң қоған белсендісі болып бүйтіп отыр ана жігіттерді қарасаң бизнесмен сұмдық болып кеткен завод фабрика ашып кеткен меруерт ханым былай ғой енді ол мысалға бір келе бермейді ғой бағдай. мысалға мысалға сіз өзіңіздің туған балаңызға қалай ұрсасыз? сен осындай болып кетесің мынандай болып кетесің олай істеме деп жақсы көргеннен ұрсасың ғой дұрыс па оқушыға мысалы сен адам болмайсың сен бүйтпейсің деген кезде ол мұғалім сізді жақсы көргеннен сенің ә, ішіңдегі ә, құлшынысыңды ояту үшін ұрысады саған маған да сөйтіп айтты ғой бағдат мен мектепте оқыдым бірақ мен өте жақсы оқыдым деп айтпаймын мен оқыдым бағдат сен адам болсаң көзім шықсын дегендер болды бірақ сол кезде маған сөйтіп айтқан кезде мен айттым апай дедім көресіз мен колледжға түсемін мен университетке түсемін мен өзімнің мамандығымның майталманы боламын мен сізге сөз беремін дедім да ана апайға дәлелдеймін дедім мен сізге мен сізге сөз беремін дедім сіз білесіз мен оқысам оқитын азаматпын деп енді ол ол бар ғой қайралған сенің заманың менің заманым сіңлімқі қазіргі балдар айтшы оңбаған адам болмайсың сен күйеуде күйеуге шығасың сен оңбаған қыз боласың дейші бесінші қызын серіп кетеді олар суицид болып кетеді көтере алмайды қазір нервы жоқ олар нерві біткен шашып кеткен ол біздің дәуренімізде солай болды ғой дұрыс па қайыралып ана жеңгелеріміз әпкелеріміз жаман сөз айтса соны осыдан дәлелдемесем осыларға күшті қыз екенін дәлелдеймін дәлелдеймін қазір мысалы мектепке барамыз ғой сол кезде ана мұғалім шығады ғой ай бағдат мен саған кезінде өйстіп айтып едім мен айтамын рахмет иә рахмет сізге өйстіп айтқаныңызға сіздің дәлелдедім ғой иә өзінше бір мотивация болды ғой иә соған дәлелдедің ғой сен иә әкеңе де емес шешеңе де емес ана мұғалімге иә көрсетемін мен саған қандай барлығы күледі онда тұрған не бар жақсы өйткені кішкентай балаға да сен жақсы көргеннен ұрысасың ыыы ә, өйтіп ұрыспаса қайдам Атананың ананың ұрсуы бөлек мұғалімнің ұрсуы бөлек қой енді екеуіңізде шындарыңызды айтыңыздаршы үйде ақша аз болса үйде күнделікті жеп вотқан тамағы тарылып қалатын болса күнделікті киетін киімі кеміп қалатын болса бала да ренжиді әйел де күйеу де бәрі ренжиді ренжімейді деп айтпаңызд материалдық құндылықтар отбасында маңызды орын алады оны барлығы білет бірінші кезекте деп айтайықшы маңызды өте маңызды, Уча маңызды? А, оны біз алып тастай алмаймыз иә yeah. элементарно көшеге шығып бір жерге баратын болсаңыз да біз енді еркектер жарайды бір үш төрт бес алты костюм алып қойсаң соныменен жүресің ал нәзік жандылар әйелдеріміз олар бір көйлекпен бір жерге бармайды бармаймыз неге барамыз Ө, бірақ мен сізге айтайын ол еркелікті еркек басымен көтергені дұрыс одан басқа кімді еркелетесің иә анаңды да ыыы біз секілді әйелдер еркек әбереді тұратын әйел емеспіз ғой біз ә? о, ол сортта емеспіз біз гүлзира да өз ала салады жоқ маған айтады маған, айтад? маған мысалы әйелім айтады сенің әйе сіздің келіншегіңіз ханымыңыз бес жүз мың табысы бола тұра сізге көйлек үш жүз мыңның көйлегін алып бер деп айтад ма маған айтады мен бір көйлек көрдім а ол маған айтады жан мен бір көйлек көріп едім маған өте қатты ұнайды дейді мен айтамын ұнай ма точно ұнай ма иә білмеймін тек менің бағдарламама ғана осындай бір періште б жоқ құдай ақа иә yeah. сөйтіп періште болу керек еді аяқ астынан еркек болып туылып пәленшенің күйеуі болып қалған деген жігіттер келе ме білмеймін әдемі сөйлеп былай айтайын мен әйеліме бір жеріне риза болатыным ға -ға. ол менің ә, анамды қарындастарымды ұмытпайды бағдат ыыы ә, анаңның осындай келе жатыр мынандай мейрам келе жатыр Ә, есіңде болсын давай мен осындай бір сыйлық көрдім бүйттім оларға елу мыңнан көйлек ала салайын дейді ғой енді енді мен де бір әулеттің келінімін менің де қайын жұртым бар шынымды айтайыншы мен өзіме ала аламын мерует әпке ағам ақылды деп отыр ғой өз әйелін бірінші жаңа ә, жаңағы мама, мамамды жаңағы айтады содан кейін өз керегін айтады дейді ол енді әйел адам даналығы ғой дипломатия ғой бүйтіп мысалы бірден мен аламын мен аламын деп қазіргі таңда әйелдер бірінші өзін орнына қойса қазіргі таңда енді негізі ақылды әйел солай істейді деп ойлаймын егер ақымақ әйел болса мен өзім бірінші боламын біріншілікке мен шығам деп қайын әпкесін қайын берін не болмаса енесін артқа сырып тастайды ол жерде ортада еркек адам қалып тады тоңазытқышта бір асым жылқының еті тұрса еркек адам қойшы біз қойдың етін жей саламыз қайын апам жесінші деп бермейміз ғой енді енді ол бермейді ғой береді кішкентай балаларға мысалы ақылды әйелдер береді дейді қараңыз дұрыс соңғы жілігіңді қайын апаң келді ал бересің ба жоқ ақылды әйелдер береді береді неге yeah. бермеске мен бермеймін Егер, мен, Енесі, ừ, мен де ақылда бір ақылды әйелдің біреуіменмін соңғы жілігімді бермеймін What? соңғы жілігімді мен өзім шалымменен сорпаланып оны бес рет шапсам бір жілігім қанша менің ет болады меруерт yeah. апай иә ол өтірік сөйлеп жатрсыз жоқ қойыңдаршы жоқ меруерт апай сонда мен ғана қазір бағдарламаның ндадамдардың бәрі айтады осы мерерт апа кісі негізі қасқыр әйел еді қарашы истинной лицосын ашып отыр деп олай емес жілікті бәріміз осы жерде жейік бөліп жейік дейсіз ғойи бо сендерге де бөлмеймін мен неге бөлемін некеуміз бұлқылдап сылқылдап бір апта шауып жеп сорпаланып отырмаймыз білмеймін менің әйелім сондай нәрселерді көп ойлап жүреді мысалға бір заттар алыпватсаң қарындасыңның балалары бар ғой бағдат соларға да алу керек деп Ой, so, мен риза боламын да сондайға кездескен не nee, деген әйел ыы сосын барып қазақстанда ға... бір ғана періште осы бағдат амандосұлының жоқ әйелі екен ғой енді енді қалғанымыз қазір біздің күйеулеріміз ана телеэкранның ар жағында көріп отыр андай мындай біздің бір жаман қылықтарымызды бір тарылып қалатын бір сұрқиялықтарымызды айтады бетімізге басып анау қатарында отырған бағдат амандосұлының келіншегін қарашы не деген бақытты еркек анау соның әйеліне үйлену керек еді деп ертең айтады ғой ішімізді күйдіріп жатрсың ғой сен бізді. қатты мақтап кетті да е жоқ оның қабілеті жарайды жарайды бағдат амандосұлының үйіндегі ханымы ойпырмай аяқ астынан адам болып туып қалыпты бағдат амандосұлының келіншегі болып қалыпты әйтпесе ол періште екен соныменен сұлуымыз гүлзира ханым айтты ғой маған деді ақша сонша ақшадай маңызды емес деді иә аз ақша болса да бақытты өмір сүремін өзімнің балам баламмен деп отыр сенесіз ба егер де гүлзира ханым көзіне түскен үш жүз мың екі жүз мың теңге тұратын бір күртешені немесе костюмды ала алмай қалса бақытты бола ма өтірік айтады бақытты боламын десе бақытсыз болады мен сізге айтайын қанағаттанарлық деген түсінік бар егер ол әр адамның өзінің санасына байланысты меруерт апай қазір онда менің санам төмендеп кете ма мен шынымды айтамын да үнемі шынымды айтамын сіз қанағаттанбайсыз ба сонда меруерт апай де мен сол, сол айда бір нәрсені аламын десем жасаймын десем соны жасауым керек егер жасамай қалсам сол бюджет басқа жаққа өтіп кететін болса жаңағы бағдат амандослы қайта қайта айтты ғой мен қай жаңағы неғыл деді келіншегім деді ойбай менің бауырларым бауырларымның бауырларым бала шағасына дейін таратып жібереді деді ғой ойын. енді жоқ егер қатты шер... керек болып жатса yeah. неге алмасқа кейде болады біз мысалы әйел адамдар бірден керексіз мысалы магазинге кіріп кетеміз жазып алмаймыз. Керек, алмаймыз не керек не керек емесжәіздеп жүр керек емес он затты аламыз ғой сол ғой апай сол үшін yeah. ә, кейде енді болады ала береміз ала береміз үйге келіп қалсақ ешқандай бір ә, алуға да тұрмайтын заттарды да алып аламыз Сонай, кейде бір киімдерді де алып аламыз и сосын киік деп қалсақ мысалы гардеробты ашып қаламыз дым жоқ бұл жалғыз мен емес осы бүкіл қазақстан бүкіл әлемдегі әйелдер сондай шар деп ойлаймын ашып қалады гардеробты дым жоқ сөздің түбі әйел адам еркектен тіректі күту керек тірек болу керек ол ол тірек болған кезде ойбай мен күштімін бәрін қырып соямын емес сіз материалдық тұрғыдан яғни егер әйел қажет болып қалатын кезде қажет болып қалған кезде құдайға шүкір деп қояйыншы қажет болып қалған кезде мен ақшаны беремін мысалы мә қанша керек мысалы осынша мә ол ақшаны алған кезде ол сезеді тірегі бар екенін ол оған қалай айтсам болады арқа сүйеді өйткені менің байым бар менің күйеуім бар, Үху. деп еркін жүреді мен сондай комфортты жасағым келетін, солай жасап та тырысып жүрмін түсіндіңіз бе бірақ енді алмай әйел жүрген жігіттерге не айтасыз енді бір кеңесіңізді айтыңызшы бір құпияңыз бар ма жасай алмай жүргендерге сол комфортты жаңа алдында айттық қой диванда жатып алған еркектер бас ауырады олардың жұмыс істемейді қимылдамасаң иә әрекет етпесең табыс түспейді әрекет ет құдай аспаннан береді деп жатқан қаншамаеркектер бар дұрыс емес құдай берсе береді бермесе қайдан береді қараңыз негізі мен ұзы. кезінде ойлайтынмын қалай осы ақша табады қалай мысалы пандемия болды иә қалай болады деп сөйтсем мына өмір қалай сені сынақ қалап, ол бір саған сабақ өйткені сен аш қалғаныңда сен табыс табуға тырысасың мхм жағы болмасын осы ә, проблемада қасыңда жарың болатын болса онда сен оны жеңіп шығасың ол диванда отырып алып ой менде ештеңе өткен жоқ маған осынша ақша керек андай донерный ашу керек еді деген арман емес Үху. әрекет жасау керек ә, ауылда мысалға қазіргі кезде ақша табу вот жұмыс жоқ жұмыс жоқ дейді е ә, көршіңе бар да айт екі қолға күректі талып алып жеріңізді аударып берейін апа бір шелек сүт беріңізші ана сиырыңыздан немесе тағы басқа Қап, бар ғой қарттар істеуге болады осының бәрі айналып келгенде бар ғой еркек болсын әйел болсын жауапсыздық деп ойлаймын мен менің өте жақын досым бар оның әйелі жақында босанды екі баласы бар пәтер жалдап тұрады Қүхі. менің досым енді заңгер ол да ақша табады бірақ әйелі үйде құр жатпай қолынан тамақ істеу келеді иә сөйтіп жалдамалы пәтерде ет алып ұн алып пельмен істейді ғой пельменді істеп ана Қүйін, пакетке салып астындағы ә, магазиндерге дүкендерге кіріп біріншіден дәм көріңіз м hmm. мынаны көріңізші деп беріп жаймен қазір мен сізге айтайын hmm. сол пәтерде отырып пельмен емес мантыға көшіп а, сол тұратын подъездегі көршілердің барлығы сол кісінің пельменін алады бірақ енді ә кеу, несіп, бір біріне ә, демеу болып пары, екі жақтан тірлікжас әрине әрине мен сізге айтып отырмын енді әрекетке берекет қой иә иәәрект әрекет істеу керек дұрыс дұрыс болды Бо ол жатып алып менің қолымнан түк келмейді бәрінде байланыс керек таныс керек деген ол бос әңгіме иә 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 бос әңгіме енді дұрыс қойәладмдр әйел адамдар... әй адамға байланысты негізі еркектің yeah. жұмыс жасауы <coughs> да жасамауы да ыыы ә, кей кезде кей енді әйел адамға мейлі апасы, мейл апасы болсын мейлі әпкесі болсын мейлі жеңгесі болсын ы ә, не болмаса әйелі болсын ә, бір адам әсер ете алады себебі ыыы ә, мысалы мамаларының сөз өтпеуі мүмкін да тым ерке болуы мүмкін иә жігіттер yeah. еркелетіп өйткені бізде қазақта сондай ғой yeah. еркек адамды прям жаңағы енді ұрпақ жалғастырушы дегендей өрге көтеріп жатады көбінде ал әйел ә, қыздард дианда қат... жатса да төбеде тұр ғой ол солай ғой енді біз миллиондап таып жатсақен етекте тұрмыз ғой кейбір қат... әпкелер болады мысалы солар сөз өтеді иә Ға, бір екі шымшылап айтады не болмаса жаңағыдай ә... қайрау болады дейсің иә yeah, қайрау болады көмектеспей қою да мүмкін сөйтіп Үм. жалпы е, ер, ер азаматтарға менің ойымша әйелдің қолдауынан артық қолдау жоқ ал өзі тұрып енді бір есі дұрыс жігіттер болса өзі тұрып жұмыс істеп кетуі әбден мүмкін мм енді оның есі есі қашан кіреді деп күтіп отырмайды ғой ешкім кіреді диванда бір жатқан адам ға? Ға? жата береді ғой диванда бір жатып жайлы өмірді сезінген адам жатқысы келе береді а бір екі қимылдаған ол бойға қан жүгіріп жұмыс істегісі келе береді бір теңге тапса екі теңге тапса ақшаның ы құндылығын маңыздылығын біле бастайды да и жүре бастайды деп ойлаймын мен ол өзі бар ғой бір қор еркектер болады екен енді бала кезінен белгілі ғой кішкентай балалар бала yeah. солай ө, бір бір ақшаға жақын yeah, тіл жағы бар осы мамалардың алдында тұрып бір зат алайын десе жүгіріп барып ала қойып ол баланың өзінің бір болмысына байланысты деп ойлаймын мен сондықтан болам деген баланың белін бұл дейді ғой қазақта мына мектепте есіңізге түсіріңізші мектепті қалай оқыдыңыз химия сабағы ойбай сен осыны оқу керексің сен білу керексің бұл химиясыз өмір жоқ әлде физика е, е, өзі yeah. болды, енді әр заманның өзінің бір несі тренді болды ғой сол кезде енді сен оқисың ғой оқисың қазір университетке yeah. түсесің сосын барып қарайсың ол сабақ сенің мамандығыңа қаншалықты келе ма келмей ма, ма, ешқандай ешкім ойламайды дейсің yeah. ғой менің әйелім yeah. айтады да өте өте қатты оқыған да менің әйелім сол кезде айтады мә осының бәрін мен оқыдым дейді да бәрін оқыдым бірде біреуі қазір маған ә, керек емес болып жатыр дейтін, енді қарайын. керексіз сабақтар ғой бәрі соны соны ескере отырып қазір мен өзімнің үш қызыма ә, сабақты оқыған кезіме оларға сен оқы демеймін андай қайсысы ұнайды саған оқы өйткені ә, сабақты берген мұғалімге көп нәрсе байланысты егер баланы қызықтыра қызықтырса ол сабақты оқиды оқиды жақсы оқиды егер мұғалім сабақты қызықтыра алмаса онда ол өзінің пәнін дұрыс білмейді көбінде ата аналар ғу... үйде не үшін оқу керек білім не үшін керек соны айта ма көп санда айта бермейді оқуға барып келді бітті бір как будто миссия да құр барып келеді. Ғыларды Сосын ғыларды қаран бар, ғой мектепте ақша табу үшін или ақшаны қалай табу керек соны оқытпайды ғой ақша туралы түсінікті оқытад ма диванда жатып ұйықтай берсең ақша аспаннан келеді деп мысалы өйтіп те айтпайды ғой ли болмаса жұмыс істесең ақшалы боласың деп иә оқытпайды сол себептен енді ә, шетелде көбінде ыыы ә, оқытады үш үшінші класстан бесінші дейін бұл ауқымды түрде қаржылық сауаттылық қаржылық сауаттылықты ортаға салған сол себептіден олар біледі түсінеді ақшаның не екенін қалай жарату керек қалай жинау керек оның бәрін сауатты түрде білет та керек екен. Ә, бізде біздің кезіміз болсын дәжі қазіргі уақытта да оқытпайды ондай ыыы ә, тіпті бір классқа дейін ондай жоқ қазір енді енді шығып жатыр ғой жаңағы ә, сауаттылық ақшаның не екенін ақшаның не екенін де түсінбейді мысалы көп ақша табу үшін не жұмыс істеу керек екенін де білмейді қазір мысалы ә, қаржылық нелер көп қой мотиваторлар содан кейін ақшасы бар неге ндтанымал адамдарды ақшасы бар адамдарды жақсы. көлік теуіп жақсы анау алтын төрт төртбұрыштың ішінде жүрген адамдарды ол бұзылып кетеді иә бұзад, ақша бұзады ақша бұзады деп миымызға бұзад, кіргізіп тастаған өйткені ақшасы көп адамдар бұзық болады дейді не істерін білмей құтырады дейді бірақ бәрібір де сіз айттыңыз ғой жаңа ыыы ә, мен енді соншалықтыдай ә, толшылық өмірді аңсап жүрген жоқпын барға қанағат бақыттымын деп демек сіздің үйдегі жігіт жүрегімнің жылуымен жұбатам қуантам деп отырған жігіт болып отыр ғой жоқ ол баршылық ә... былай айтайын мен сізге кешіріңіз Құху. еркек адамның намысына тиеді егер оның әйелі одан көп табатын болса намыстанбай ақ беттері табақтай қылып өмір сүріп ғой әйелі алған үйде тұрып ондай бар ватыр әйел адам әйел адам еркекті асырайды асырайды деме жетжүз пайызы әйелдер еркектердің алдына түсіп алады ғой түсіп өздері жүгіріп кетеді өздері жүгіріп сосын иек артып алады әйел адамға енді бір жағынан екеуі де әйел де оқыған оқың, сесін, еркек те оқыған екеуі де тірлік жасау керек қой қазір әйел істесін еркек істесін емес қой екі жақтап таппайды ма деймін екі жақтап табу үшін екеуі үйленетіннің алдында бір бірін ыыы ә, бір біріне сай келе ме келмей ме әркімнің ойы әртүрлі болса ол екеуінің даже сөзі де жараспайтын болса ол қалай ақша табады даже сөз жараспайды көбінде мысалы бір үйде тұрады ерлі зайыптылар иә көбі жастар енді көп адам түсінбей жатуы мүмкін даже сөздерде де жараспайды армандары да бір емес миссиялары жоқ екеуі бірігіп жарай жарайды баланы жасады, ары қарай баланы қалай тәрбиелейміз қалай оқытамыз бұған жалпы бала тұлға ғой кез келген бала тұлға ол жай жай нәрсе емес мысалы бізді де ата анамыз енді тұлға ретінде қарамаған шығар бұрын өйткені бала көп болды мен бір yeah. бес бес балалы семьяда болып өстім иә yeah. ыы барлығымызға бір тұлға ретінде қараған жоқ әркім өзінше тұлға болып жүрді өзінше тырмысып жүрді мысалы ал қазір қоған басқа ғой заман басқа қазір сенің балаң не қарап жүр не оқып жүр ыыы мысалы айналасында адамдар кім соның бәріне қарау керек ол тек қана анаға байланысты емес ата ананың екеуіне де байланысты даже кішкентай болса да жа қаржылық сауаттылығын үйрету керек жан жақты мүмкін тілді де үйрету керек шығар ә, бір жақтыл қарай беруге болмайды елу де елу ғой көбісіне тоқсан пайыз әйел адамдарға итеріп сала береді мысалы ер азаматтар енді кейде болады ер азаматтар сыртта көп жұмыс істейді да ә, көбінде әйел адам үйде ұйытқы болып мысалы үйде продукты болсын тамақ болсын бәрін ер адам келгенше жайғастырып отырады ондай әйелдер бар дым істемей шалқадан жататын әйелдер де бар ол кез келген отбасының өзінің ыыы дағдысы деп ойлаймын шалқасынан ыыы жатқан әйелді де ұнататынсоын бар шығар жоқ кейде бір ер кісілер келіп айтады мысалы енді айналамызда көп қой мен енді бір өз өмірімнен айтып жатқан жоқпын айналада не көп әпкелеріміз бар yeah. сіңілдеріміз бар дос жарандар мысалы, көп, көп мысалдар көп қой енді солардың бәрін айландырып айтып отырмын да yeah ә, үйге кел дым істеген жоқсың деп айтады қалай дым істемеді сол үйде қалай дым істемеді мысалы әйел адам Бал, бәрін жасап отырған әйел адам емес па ба? баланы бір күн қалып қарау иә еркек адам үшін ол трагедия болып кетеді ол жұмыс кәдімгідей оны байқамайтын еркек сөйтіп айтуы мүмкін жүрегіңнің қалау бойынша талабы бойынша да әйелің ондай ірі компанияда басшы емес үйде отырып үш қызымның тәрбиесімен айналысса үш қызымның өміріне қатысса жүз пайыз деп армандамайсың ба жоқ өйткені ол мына жоғарғы оқу орнында оқығанда мен оны қай жеріне қарадым ақылына біліміне қарадым ең бірінші ең бірінші меруерт апай дұрыс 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 сенемін себебі маған ең маңыздысы ол жаңаға. иә оқыған еті тірі қыз ертең жұмыс жасайды отбасыңның кірісін айтады, бір жағыма шығысады ол бекер егер оны солай ойладың ғой егер оны егер оны алып алып иә үйге отырғызып қойсаң оқыған уақыты бекер кетеді ғой алған мамандығы бойынша жұмыс жасасын екеуміз де табыс табайық неге дұрыс қаншама бір емес үш дипломы бар қыздардың да отырғаны бар ол дұрыс емес олар айтады әй сендер әке ақшасын шашып неге диплом алдыңдар колледж yeah. бітіріп күйеуге шығып шығып шықпет, кетпедіңдер ме деп қойсам айтады әпке дейді мен колледж бітірсем дейді мынандай жігіт мені алмайды ғой дейді мен статус үшін оқыдым дейді осындай университетті бітірген қыз деген атақ үшін күйеуге шығу үшін сәтті осыны оқыдым меруерт апай тағы бір айтып кетеді университеттердің университеттері бар иә ол өзінің мамандығы бойынша қызмет істеу керек неге үйде тек қана еркек табыс табу керек екеуі де табу керек қой одақ емес екі жақты әйелдің де еркектің де тізерлесе табыс табуын сіз қолдайсыз иә yeah. түсінбейсіз үйде отыратын әйелдерді түсінбейсіз мүлдем егер кішкентай бала болатын болса жарайды отырған ғой бәрі отырады одан кейін одан кейін жұмысқа шығу керек өйткені арбаны бір өзің ғана тартпайсың екеулеп тартқанда дұрыс қой сол кезде ақшаның да қадірін түсінесің иә yeah. жалғыз сен Durs. тауып сен бүйте берсең бере берсең бере берсең бұл үйде отырған әйел ол қалай болады ол сонда иә сенің балаларыңның тәрбиесімен айналысады ал енді баланы да? қатар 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 бір жыл екі жыл бір жарым жылдан тауып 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 ол айтады мен қатар қатар тапқаннан кейін еңбекқор әйел едім істейтін едім қырып жіберетін едім қатар қатар тауып қалдым жоқ егерон жыл отырып қалған әйелбала ақша... туғанда иә баланы туғанда да кішкене ойланып ойланып босанған дұрыс айтайын мен, мен сізге айтайын баланы туа берсін оның өзінің несібесі бар деген ол мен ол әрекет жасамасаң несібе қай келеді аспаннан ғой л ол, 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 ол түсінікпен мен шыны керек келіспеймін дұрыс бәрін жоспарлау керек мысалға қазір он бала туып тастаса мен оның бәрін қалай асыраймын безіп кетесің ғой дұрыс өзіңнің шамаң келгенше оны мойындау керек иә мысалға қараңызшы мына шетелде мысалы мен германияда иә тәжірибеден өттім оқыдым ол жерлерде кішкентай баланы қағып өсіру өте оңай емес қымбат қымбат бізде де арзан емес бізде де арзан емес егер сен енді маған ренжімесін нәзік жандылар қазір ой бағдат дұрыс айтып жатқан жоқ деп бірақ ыыы ә, тууды да жоспарлау керек сен өзіңді мысалы таңертең тұрған кезде сен жоспарлайсың ғой мысалға мен бүгін мынандай тамақ жасаймын мына жерге барам, бүйтем, сүйтем деп оны да солай істеу керек қараңызшы жоспарламай балалар туылып қалды аяқ астынан жаңа сіз айтып отырсыз yeah, не істемек керек енді не істейді олар әрине ә, еркек жұмыс жасайды жасайды бірақ өмір бақи сол ақшаның артында жүріп қалай асырасам қалай асырасам деп жүресің аша еті боша еті боша болып қартайып тарам тарам болып ана әйел де тарам тарам болып сосын сыртқа шығып тірлік жасамаған соң иә yeah ақыр ту не болады ту мысалға егер жағдайың күшті болып тұратын болса ту ол оған иә күтушілеруоқдесаулғың болса материалдық жағдайың мықты болып тұр мысалы емделетін жеріңді емдеп құр күшті болып тұратын болсаң ту көмекшілерің болса ал егер материалдық жағдайың мына орта деңгейден төмен болатын болса жоқ пәтерден пәтерге жүріп күйден күйге шығып Goodness, жүріп сіңілеріңіз таба береді ғой жоқ кейде мынандай болады енді біз ә, ә, сөйтіп айта береміз бірақ мысалы ә, бір отбасылар бар <Certains> арт арт артынан бір үш төрт бала туды сол пәтерден пәтерге көшіп жүрді басқа да болды бірақ төрт баладан кейін олар ә, ә, үйлі болып ары қарай жақсы болып кетті егер менің ойымша енді бір бірнессідесің баланың баланың ғой сондықтан ол әр адамның өзінің несібесі бар ғой оны оны айтпай кетпеуге болмайды ол ә, ә, көбінде қаланың адамдары шығар енді бір екі ақ бала туып несібе деп әрекет жасау керек шығар сен төрт баланы енді. тауып қойдың әйелің күйеуің екеуің отырсың балконнан шығып қылтиып егер пәтер анау ыыы балкона ол пәтер ол мхм құдай бердің ғоймыналардың несібесін әкеліп берші балконға түсірі жіберші депоты жоқ ол енді е, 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 ер адам міндетті түрде жұмыс жасап жүреді ғой бірақ ырызық несібе ол бір күнде келуі мүмкін қайдан білесіз негізі менің ойымша ол үй дегенді бір ақ күнде аласыз ал баланы бір ақ күнде ол мүмкін емес қой түсінбедім үйді бір ақ күнде қалай алады үйде мысалы жылдар бойы жұмыс жасайсың бірақ алуға болады бір күнде бір қуанышты сәт бір күнде алы бір нәрсені жінайтын шығарсың енді ендіс былай айтайын иә қазіргі кезде иә өзіңнің ақшаңа кәдімгідей алматыдан бір пәтерді алып алу ол фантастика мен сізге айтайын дұрыс айтасыз қазір ипотекасыз үй пәтерге қолыңызды жеткізе бір. Бір әртük... ә, машинаға, машинаға жеткізерсіз енді ол енді тым үйтіп қиындас өмірді аға қиындастырып жібереді екенсіз негізі жоқ бен... өмір өте қиын емес қой жоқ өмір өте жеңіл бірақ кімге қалай кімге қалай дұрыс енді гүлзира ханым бес жүз мың таппайды ау гүлзира ханым жігіті бес жүз мың таппайды одан да көп табады кім біледіісодй ан жайбараат айтып отыр ғой жоқ мен жайбарақат қабылдай алмай жатырмын жалғыз мен емес мен сияқты қыз келіншектер өте көп мен енді бір ыыы ә, бәрін соншалықты бейшара деп айтпаймын әркімнің өзінің несібесі бейшара емес, да, ай, бірақ, бірақ біз енді мына ыыы золотой квадраттан үйіміз жоқ екеуміздің біз өте танымал адамдармыз бғмен мен қарапайым болуға тырысамын ол бір менің ең маңызды принциптерім қарапайым сөйтіп айтамыз ғой енді с жоқ енді бір жақсы ғой аса, аса бір ә, бір ауқымды дүние емес қой ол yeah. бір күні бір күн болатын нәрсе ғой енді басқа да бір үймен біршектеіп қалуға болаы ма мысалы осы жұрттар айтып жатады ғой өмір шектеусіз арман шектеусіз ақша шектеусіз әлем шектеусіз сонда бір үй мен бір машина шектеп қойсақ сонда біз қалай сонда бір үймен бір машинаға өмір сүреміз ба сонда бағдат мырза өте танымал заңгер ғой иә yeah. қыз келіншектердің бәрі жақсы көреді бұны әлеуметтік желіде мені жақсы көреді мамандық иесі ретінде yeah, иә yeah, иланам ипотека үйде тұрасың ба иә yeah. сен ше қанша жыл төлейсің так он бір жыл бар әлі жаным <laughs> ау әй ханымың аман болсын жоқ оны төлеп тастауға болады бірақ ол менің қалтамнан ондай қатты ұрмайды ондай қатты қиналмаймын ипотекаға оны сатып алуға да болады бір үш төрт жылдың ішінде бірақ менде ондай не жоқ ойбай мен сатып алу керекпін деп ол маған қалтама ұрмағаннан соң келді ма төлеп тастаймын болды жайбірақат жүрсің ба енді сізге халықтан келіп жатыр ғой Мен сізге баыыы мысалы келіншегім жұмыс жасайды дейді аға айтып отыр иә ол ақша жай жай келіп келіпватқан жоқ қой кәдімгідей бекпен. еңбекпен еңбекпен иә жұмысты бересіз ақшаны аласыз иә yeah. ауыс күйіс болыпватқан дүние ғой yeah. ешнәрсе тегін емес ,мысал. Сонтан, сызы, мысалы сондықтан сіз де мысалы халықтың арқасында осы кез келген адамның бәрі халықтың арқасында енді адамның күні адаммен ғой, ғой, ғой жай аспаннан ешкімге ақша yeah. да, құлапватыр деп ойламаймын мен ыыы халықтың арқасында болмаса тағы да басқа қосымша табыстар ретінде ыыы ә, келіп жатыр ғой енді шүкір ғой аға гүлзира замандасымның жаны ашып жатыр бағдат амалдосұлы қалай ипотекада тұрады жоқ үйге қарапайым жоқ ода тұрған ештңе жоқгүлзира ханым сіз ше ипотекада емес жоқ ипотекада емес байқыз бай келіншек қой қараңыз бұның жігіті көп табады сезіп отырмын мен құдайға шүкір келіп жақсы бірақ мен сізге былай айтайын иә ипотеканы ай сайын төлеп тұру сені бір тәртіпке келтіреді да өйткені сенің басыңда жүреді айдың аяғы болып қалды сенде бір нақты бір шектеулер бар да Just бірақ онысн бірақ сен оны көрсетпейсің оны әйелің мысалы ойбай бізге ипотека жақындап қалды деген ондай миына мы, кіріп те шықпайтын шығар бірақ өзіңді өзіңді ұстайсың ол төленетін ақша ондай қатты көп емес менде қанша төлейсің көп емес айына ма айына жүз жүз мың теңге ыыы ә, ә, соны сағыздай созып жүргенше ана үш жүз мың екі жүз мыңның костюмын қысқартып бес жүз мыңды алпысар еткізіп салып салып кетесіз, тез құтылып тастау керек қой ол өзінің уақытысыменен төлене берсін ол маған қатты ұрып жатқан жоқ ол ыыы мен ең Білмеймін, сендердің ойларыңды философияларыңды мен қаланың сыртында тұрамын жер үйде соны да кезінде кредит алып алғанмын машинемде кредит мәшине болған тез тез соны жауып тастағанша жаным деген осы ай ә, жай таппады қараңызшы мен де сөйтіп жүрсем созып созып жүрсем болар еді мен созғым келген жоқ жарайды сөзіңіз созыңызда иә сіз міне жаным жай таппай соны тез тез бітіруге тырыстым дейді қанша нерв кетті сізде қараңызшы қанша сіз шаршадыңыз егер сізге ол қатты қалтаңыздан ұрмайтын болса уақытысында төлеп тұр болды ол сіз білесіз ғой ол бітетінін дұрыс емес па білмеймін мен сенің философияңды түсінбедім мен бауырым маған мүмкін болса өкіметке де банкке де адамға да қарыз болмай тыныш ұйықтап тыныш тұру тыныш <kam> өмір сүруп жаңағы үйдегі соңғы отырған сол біздің елде кредитсіз жан жоқ бірақ егер шаман келсе жауып тастағаның да дұрыс шығар бірақ вот қатты қиналып сол кредитті жабам деген мен ондай вариантты таңдамаймын келіп тұрма, ма ондай қатты проблема жоқ па ай сайын төлеп тұр болды төлеп жүрміз ғой сегіз жылдай болды ғо нормально тағы бұрайты, әлі он жыл бар жаным бауырым сені мен ойлап кеткенмін ғой за компанию деп менде отбасы банкіне салып он бір жылда үй аламын деп екеуміз жарысайық ә, стимул болады мотивация болады сол ә, кезде сіз ойлаңызшы ә, мен қапырдыңыз. мен ыыы ә, енді казгуды бітірдік қой иә казгуды бітіргеннен кейін ә, мұғалім болып сол казгуда жұмыс істедім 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 докторантураға түстік сол кезде мұғалімнің алатын еңбекақысы кәдімгідей жетпейді ғой кәдімгідей жетпейді ана жүз он сегіз мың теңге ма жетпейді жетпейді мен сізге сол ғой менің айландырып, Ән? сөзімнің басында жаным бауырым сөзімнің басында бастап кележатқан біздің кірісіміз өте аз оны мойындауымыз керек енді ойлаңызшы жүз о мың теңге аласың сенің кредитің сол квартплатаңмен барлығымен бірге жүз мың он сегіз мың теңгеге қалай өмір сүресің иә yeah. сосын барып өзің ойланасың мен оқыдым мен ананы бітірдім мынаны бітірдім тыңдадым бәрін тура жүрдім түзу жүрдім неге бұндай деп мхм мен не істедім соншалықты оқыдым қызыл бәрі қызыл иәс неге мен қиналамын дұрыс өмір сүрмейсің да бұл жерде ен бұл жерде жаңағ выживать етесің ғой әйтеуір жүрсің ғой анау масовкадеені бірақ сол маған өте қатты м әсер етті стимул берді да бағдат сен ойлашы қазақтың қара шаңырағын бітірдің иә yeah. сен дырдай заңгерсің yeah. деп өзімді мына практи практика саласынан көрдім да uh -huh. практика саласына көшкен кезімде мен ана түсетін ақшаны сездім да uh -huh. ұстадым мен оны сосын барып иә yeah. әріптестеріңе қарайсың университеттегі мхм uh иә -huh. yeah, университетте таңертең барып кешке қайтып бір айлыққа қарап иә иә бір айлыққа қарайсың дамін сосын тәжірибеден көрдіңіз ба бір бір тәуекелге бардым мен иә құдайға шүкір мен сізге айтайын ы бізде заңнамада қазір оқытушы мұғалім де өзінің жеке кәсіпкерлігімен айналысуға ы тыйым салынбаған иә yeah. ол өте жақсы өзіңнің кәсіпкерлігіңмен айналысасың қолыңнан келгенше көмектесесің мхм міне болды бар ішінде қоғамға енді ойбай ақша ақша деп қуалап кетпеу керек қоғамға да көмектесу керек кішкене тегін көмектер ана неше түрлі тұлғалар келіп жатыр жылап ақша деген еркіндік қой энергия ғой қ қайдан келеді ақшадан келеді қалтаңда соқыр бақыр тиын болмаса мүсәпір болып қаласың аяқ астынан әрине бірақ бийшара болып қаласың бірнәрсеге ұшырап кететін сияқты ойлап тұрасың анау Ақшақ болса қалтаңда оның буы болады мен сізге айтайын әріптестеріңіз қарайды ғой сосын университетте иә бағдат ы кәсіби заңгер ақшасы көп деп сосын барып ыы жаңағы бір той домалақтар болатын болса бір енді бересің ғой сол кезде сенен көбіректеу сұрайды ыы жарайды дейсің без проблем м мә проблема жоқ деп бере саласың енді қарашы ипотекада тұрсаң да әйелің өзінен көп, та, көп тапса да жоқ <голов> <дақаға голов> көп тапса да емес қой жоқ енді ыыы мен ә... сезіп жатырмын кеіне бәрібір саған ұнайды ғой бағдат иә мен оны, оны <голов> неге айттым <голов> не өйткені әйел адам сенен көбірек табады ғой иә сен жүз он сегізмен жүресің сол кезде қатты намысыңа тиеді да сенің сен ойлайсың бағдат не істедім мен соншалықты маған жұмыс істеу керек деп міне қуып жетіп алдың ба оздың ғой қазір уже әй бәркелді ту жігіттердің барлығы диваннан секіріп түсіп ой қойшы мына әйелдендғй сөйтіп кетсе ғой ойлаңызшы мысалы сіз қазір ипотеканы жүз мыңға төледіңіз квартплатамен бірге бәрін мх он сегіз мың теңге қолыңда енді сен мусәкір болып қалады көрдіңіз ба әйеліңіз келеді де мысалға мына жаққа барайықшы мына жаққа барайықшы ол сенің бетіңе баспайды ғой ақылдылығы бетіне баспайды бірақ ішіңде тұрады да сосын сен жоқ маған басқа нәрсе істеу керек деп сол мен оятты да біз бе, бетке Сон, басып бажылдап айтпаймыз ғой қазақтың әйелдері мен ин шын, әдемі сөзбен уымызды шаша салып ланып шын, қаласы шындығыңызды айттық қазір дұрыс па соны біз бажылдап айтып сен сондай таппайсың бейшарасың деп тұрған уақыт жоқ бізде она хей деп бір взглядпен қарағанда бітті ғой өлтіреміз ғой н өлді ғой ол уже мсәпір екенін біліп тұр ғой ыыы Қатырдым. мен сізге былай айтайын еркек адам әйел адамнан көбірек табу керек ол шарт сен еркексің сосын әйел адам сен аз тапсаң да бетіңе баспау керек мен соған ризамын да бағдат сенде бәрі болады сен білімді азаматсың бағдат сенің кезеңің келет деп маған сендірді бағдат сен ойлашы сен қандай университетті бітірген азаматсың сен докторантураны бітірген азаматсың деп сонда ол саған күш жігер береді сосын ойлайсың неге неге басталды міне қазір алдарыңызда отырмын құдайға шүкір елден кем емеспіз қалаған нәрсеңді ала аласың айналайын қазақтың қыз келіншектері рахмет сендерге көрондай азаматты қарашы алтын қанжар қап түбінде жатпас дейді алтын қанжар жігіт болғансың ғой ана келіншектің ақылдылығы да иә yeah, мен соған ризамын ер азаматымыздың пікірі ә, отбасы кірісі тұрақты болу үшін еркек әйел қол ұстаса yeah. жұмышысау жұмыс жасау керек дейді ал гүлзира ханым ә, сіздің өміріңіз секілді әдемі өмірге жету үшін ханымдарымыз не істеу керек no әдемі өмірге жету үшін өздерді өздері де әдемі болу керек ә, негізі өмірі дұрыс емес болса тек қана әдемі болып бүйтіп жоқ алтын тордың ішінде жаным ау деп мынандай махаббатты беріп отырсаң да іші кетеді ана еркектің ниет дұрыс болу керек деп ойлаймын ы кез келген адамның ниетіне байланысты ғой ойбай қазір ниетің жаман деп айтып көрші біреуге енді ол әркімнің өз ішінде ғой біреудің біреу қабілеттерін айтсаңызшы мысалға қараңызшы жарайды қабілеттерін айтатын болсам енді сауатты болу керек білімді болу керек міндетті түрде университет бітіру емес жаңа сіз айтып отырғандай курстарға қатысып өзін дамыту керек өзін жан иә жан жақты қырынан ашып өзінің бойында қандай қабілеті бар соны жетілдіре білу керек негізі кез келген әйел адамдар бойында қасиет болады ғой м ә, бәрін жетілдіру керек аша білу керек ол ашу үшін де өзімен көп жұмыс жасау керек ол бірден бір сөзбен айту ә, мүмкін емес ол үшін. Көп Еді, деген осы, осы мәдениет қайраткері деген абыройға атаққа жету үшін танымал болу үшін таза өзіңіздің қыз кезіңізде ол жігітіңізге дейінгі ә, еңбегіңіз осы табандылығыңыздың жемісі болды ма жоқ әлде ер азаматыңыздың тірек болғаннан кейінгі жеңіс болды ма оның да ара жігі мен күйеуге тигенге дейін і мен өзім бала кезімнен жұмысқа енді менеңбекқор қыз болды еңбеққор болдым өйткені қазір көріп мен ойлау мүмкін сызылып езіліп бүйтіп отыр деп осы жағдайға жету үшін тер төктім деп әрине мен осы жағдайға жету үшін тер төктім ол кездерде енді той көп болды шыны керек мен өзім бишімін ғой мамандығым биші хореографпын сол себептен тойда билеп жүрдім мысалы табысым тіпті төмен деп айтпаймын енді көбінде биші десе басқа көзқараспен қарайды yeah. жұрттар енді ол таза еңбек иә yeah. мына ән айтқаннан көріп, би бей билеген таза еңбек ол жерде бір ә, видеоға түсіріп қойып көрсету деген жоқ қой сол себептен әркімнің түсінігі әртүрлі ғой ә, ол кәдімгідей таза еңбекпен ә, той болсын елі басқа жаңағы не болсын мерекелер болсын сол жерде мен билеп жүрдім соныменен Өзімнің... бірнеше миллион маманды... ай сайын сізге кіріс табыс болатын жігітті де сол еңбекпен таптым деп жоқ ол енді құдай бұйырған шығар солай кездестірді иә бұйырды кездестірді телекрң ар жағындазгжоқпнйай телеэкранның ар жағында не бір оқыған сұлу қы, қыздар отыр күшті жігіт келсе екен деп де қарап отырмау керек енді айналада әрекет, әрекет керек қой дұрыс қалай сіз ойлайсыз ә, әйел адам таңдау құқығы бар ма ер, ерге келгенде таңдау құқығы әрине бар міндетті түрде ол болу керек па болу керек негізі әйел таңдайды ғой әйел таңдау керек сосын ркес ең біріші ә, қателесесіздер еркек те таңдайды әйел де таңдайды өзіңе сөзің жарасатын сені болашақта бірге сенің жағы тұла бойыңмен жақсы көріп ішіңдегі қабілетіңмен бірге жақсы керіп, сенің жаңағы айтып отырсыз бекерге мысалы келіншегіңізді жұмыс істесін деп отырған жоқсыз ғой сіз полный жағы тула бой ішіндегі біліммен қосып жақсы көріп отырсыз иә yeah. иә yeah. сол себептен де дәл да, сондай жігітті айнымай табу керек біздің қыздар айға қарап құрбысқа жаңағыдай жігіт деген осы екен деп бас салып күйеуге шықпау керек мен ойламаймын ол он сегіз бес ойбай жасың кеп қалды сен бірден күйеуге шыға қал ол дұрыс нәрсе емес дұрыс қыздардың құлағын алып адамның адамгершілігі болу керек бірінші адамгершілігі екінші табысы болу керек үшіншіден мінезі мінез болу керек еркекте мінез болмаса ол әйел адамда ыы істеп лағып ол ұстайтын еркек адам ғой тастай қылып былай ұстап қандай мінез енді соны тарқатып айтсаңыз түсінбей қалады қазір көбісі қандай мінез ұрып соғу емес әринеиә жұдырықты көрсетіп айтқане ойланып қалдым жоқ енді жұдырық болғанда ыыы сөзбен енді бір ұрып жығу емес сөзбен қабақпен бір мыспен әр еркектің өзі мысы бар ғой егер еркек әйел әйел адамның мысын баса алмаса ол семьяда ол еркек еркек емес й еркек емес өйткені ол әйелін мысын мысымен әйелін басады сол мыспен бала шағасын бір қарағанда ол бәрі андай қалыпты жағдайда тұру керек та да. егер үйде әйел билеп бүтіп кетсе онда онда әңгіме басқаша болып кетеді қызық болмайды мен енді ол прям еркек пен әйел тең деп айта алмаймын тең болатын жерде бар еркек жоғары тұратын кездері бар төмен тұратын кездері де бар мен ойлаймын өмірдің өзі бір рөл иә yeah. ол нәрсе идеальный емес үйде де бір әркімнің өзі рөлі бар үйде еркексің рөліңді ойна сыртта бастықсың бастық рөлінд ойна пожалуйста балаға әкесің әкенің рөлін ойна ал әйелге күйеусің күйеу ретінде рөліңдіой ойна, ойна. сонда ғана бұл өмір қалыпты болады өте дұрыс бір жерде енді еркек екенмін деп мынау көкіректі аспанға көтеріп жүре берсең мен білмеймін өмір мәнсіз и мағынасыз болып кетеді деп ойлаймын көкірекпен бірге қалтаның да деңгейін көтер деп отыр ғой енді менің сіңілім сондықтан да қалта міндетті түрде ер азаматтарғақр сөз емесбізге Менде интернетте бір жоғарғы оқу орнында есімде жоқ бір азаматқа айттым да мен әйел азаматтар материалдық жағдайға қарады дедім бірақ оны мен қаттырақ айттым да қарайды Ойыңа ә, сыйса сыйсын дедім да сыймаса жарылып кетсін дедім yeah. бірақ материалды құндылықтарға қарайды себебі ол сенде дым болмайтын болса ол қалай сендер ертең өмір сүресіңдер квартирадан квартира бала туылады ол асырау қиын адамгершілігі тамақ болмайды да жігіттің yeah. адамгершілігі болуы yeah. мүмкін ол күшті yeah. сені түсініп қояды саан yeah қолдап қояды көшеге шығарып жібереді сені да адамгершілігі керемет оның бірақ ол соқыр тиын тауып үйіңе нан әкелмесе нанның үстіне жағылатын май майдың үстіндегі тағы не бар анау, не ана иә бүйтіп бүйтіп себетін зат болса соны әкелмесе ол несі еркек ол міне еркек өзің өзің ақша табу керек міндетті түрде енді ол біздің парызымыз парыз бағу парыз егер мен қыз келіншектерге айтарым қандайда қандай да бір табысы жүрегінде бір ыыындай ә, духы болған жігіттер болса күйеуге шықса болады езілген ез бір сөздің басын құрай алмайтын әңгімені дұрыс айта алмайтын кейде болады енді сылдыр құлақтан теуіп жіберіп жаңағы дым іске жоқ енді оның бәрін Оның бәрін... көп қой соның бәрін зерттеп ыыы тіптім туыстарын достарын қазір заман басқа ғой, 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 ғой жігіт екен деп бастап сүйе салуға болмайды бәрін жігі жігімен қарап осы жерде экранның ар қыздарға тұрмысты жоспарлап жүрген сіңліллеріме бір ауылдың жігіті бәр ауылдың қала дала болсын қай жағн. мына жағынан жеті үйден мына жағынан жеті үйден информация жинау керек жинай алмасаңыздар маған хабарласыңыздар меруерт айтенова әпкелерім информация жинап береді соныменен біздің ыыы отбасын жоспарлап отбасын құрамын деп жүрген ы жастарымыз болсын келін түсіремін қыз ұзатамын деген үлкендеріміз болсын олардың отпасылық ә, отбасылық өмірде отпасы ә, отбасы табысы деген түсінігі болатын ұмытпайық ә, ер азаматтарымыз еркекше табыс табатын отбасын алға ілгерілететін әйел бала шағасының жағдайын жасайтын және табыскер болып қоғамға кіретін азамат болып әйелдеріміз өзінің алған білімдерін жетілдіріп ары қарай ізденіп табыс ер азаматының тірегіне бір әулеттің қолқанатына айналатын азаматшалар азаматтар бола берсін Сонымен бағдарламамызды тәмамдамаймыз келесі жақсы бір бағдарламамызда осы тақырыпты та ары қарай өрбітетін боламыз сіздермен болған қадірлі қонақтарымыз елімізге өте белгілі заңгер бағдат амандосұлы және мәдениет қайраткері хореограф танымалы биші қызымыз гүлзира рақымжанқызы сіздермен болған хит тв телеарнасы отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі журналист меруерт айтенова келесі бағдарламада сау сәлеметте жолыққанша аман болайық